ұқсастарды анықтауды қарастырып жатырқ. Яғни оқушылар картинді анендерге сапалық рефер сайтта сол бойынша олар өзі анализ жасап, реакция нәтижесі бойынша қайсына оқта қай зат бар екенін олар өздерінше болжап алады, бізге анықтап береді. Бұл өте танымал тақырып, қай жағына, яғни аудандық, облыстық, кей жағдайда республикалық олимпиадаларда бұл берілетін тапсырмалардың бірі. Ден мұғалімдер келіп өзімізге білмейтін нәрселерімізді үйретіп отыр. Өте жақсы тәжірибе алмасып отыр, үйреніп отыр. Кеше бізге үйреткен мысалы Python программасын үйретті. Сосын робот техника жағынан көмектесіп жатыр. Өте жақсы. Бүгінгі сабақта 4 тәжірибемен танысқан болатынмын. Өзімнің тәжірибеммен бөлісетін болсам, крахмалға тест жүргіздім. Нан мен картопта крахмал бар екенін білдік. Себебі көк түске йод ерітіндісін қостық және де көк түске боялды. Осылайша біздің тәжірибеміз шықты. Мен жүзім шырынына бенедик реактивін қосқанда және де оны ыстық суға батырғанда оның түсі қызғыл кірпіш түске айналды. Яғни бұның бойында көмір сулар бар екені белгілі.